Жамбыл облысының 85 жылдығына орай өңірлерде түрлі танымдық мәдени шаралар өтуде. Сондай-ақ мәндіре мағына жайлы кездесу Жамбыл ауданда өтті. Аудандық орталық кітапхана жұмы ұйытқы болған ұлттық музыка өнері рухани байлық атты шараға ұлттық өнерді насихаттап, ұлықтап жүрген өнер иелері қатысты. Әдемі кештің қонағы Венера Табыс болды. Ол Роза Бағланова атындағы Қазақ концерт мемлекеттік академиялық концерттік ұйымның әртісі. Халықаралық байқаулардың лауреаты. Он музыкалық аспапта ойнайтын кәсіби музыкант. Сонымен қатар рухани кездесуге арнайы Астана Сазы Қазақ мемлекеттік фольклорлық ансамблінің жетекшісі Мадияр Малдыбаев та арнайы шақырылды. Бүгін сіздердің алдарыңызға біздің қазақ ұлттық көпшілікті шеппелі аспап жетігенді тасып алып келдім. Және өзімнің жаңа проектіді, жаңа бағдарлама жетіген медитация. Ал енді сіздерге тереңдеп жетіген туралы айта кетейін. Жетіген аспабы, жетіген деген сөздің өзі жеті ән деген мағына береді. Жеті ән ол қайдан шыққан екен, оның бір аңызы бар. Бір қария болған екен, оның жеті ұлы болыпты. Ауға жұт келіп, ең кіші баласы дүниеден кетеді екен. Сонда қайғыға түскен атамыз ағашты алады, төрт бұрыштап, оны кесіп, ортасын ойып, үстіне осындай қыл тағып, және де бір асық қойып, қарағым деген әнді шығарады екен. Аудан тұрғындары қатысқан іс-шарада қонақтар өнер жолындағы жеңісті жолдармен бөлісті. Оқырмандар өз сауалдарын жолдап, көпшілік ана туралы әнді бірге шырқады. Жетіген медитация жобасының автор ұлттық аспапта ойнап, көпшілік рухани серпіліп, ерекше мәліметтерге қанық болды. Табыс деген қызымыз осы аспапты насихаттап елге көрсетіп жүрген екен. Өте жағымды әсер алдық. Өйткені бұл жерде жақсы мағлұматтар берілді. Осы аспаптың тарихы туралы, сол аспаптың шығуы туралы, қалай пайда болғаны туралы көп әңгімелер оқыдық. Кездесуде мұнан өзге ұлттық өнер ұлықталып, оқырмандарымен әсерлі әңгіме өрбіді. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта аталған іс-шара жалғасын табатынын жеткізді. Өйткені өнер арқылы Қазақтың ұлттық аспаптарын әлемге танытып жүрген өнер иелерін жастарға үлгі ету, шығармашылығын барынша насихаттауға жетті. Фархат Қаумен, Азамат Бескенов, 77 News, Жамбыл ауданы.